Шахандық жарыстарда жүлде алып жүрген жас өнерпаздар Астанаға жиналып, жергілікті жұртқа тамаша тарту жасады. Бүкіл әлемдік және халықаралық байқауларда бас жүлде алған 300-ге жуық өрен классикалық және дәстүрлі туындыларды сонымен қатар Қазақстан композиторларының шығармаларын да нақышына келтіре орындады. Айта кету керек, өнерлі өрендердің басым бөлігі Астанадағы нөмірі 3-ші музыкалық мектеп шәкірттері. Құрамында 1000-нан астам тәрбиеленушісі бар өнер ордасы өткен жылдың өзінде 100-ге жуық халықаралық жарыстың жүлдегері атанған. Мы стараемся увеличить охват с каждым годом. Біз балаларды барынша өнерге баулуға тырысамыз. Мәселен, биылдың өзінде музыкалық мектеп шәкірттерінің саны 200-ге артты. Айта кету керек, бұл мәселе парламентте де көтеріліп, балалар мен жасөспірімдердің рухани байлығына баса назар аудару керектігі айтылды.